Assalamu alaikum. Türkiye'den, onun içinde İstanbul'dan selam. Bugün 23.40. Türkiye'deki nağız atajut eriklerinin jumısı öte tabıstı oldu. Bugün öte mağızdı bir kezdesuyde uyumdastırdık. Bu kezdesuylerde uyumdastırgan nağız atajut eriklerinin Türkiye'deki ökülü Bemselim Öktan ağamızga jene Kalman Koşçugütke rahmetimizde aytamız. Енді жұмыстан қысқаша баяндама берейік халқымызға, артымызда бізден үміт күтіп отырған қарагөз қазағымызға, қарорман елімізге бір баяндама беріп, одан ары қарай осы қазіргі тұрған біздің осы табан тіреп тұрған жеріміздегі мына артымыздағы мешітті және оның тарихи баяндамасын айтып кетейік. Бірінші, бүгін біз Түркиядағы 130 неше мемлекетте қайырымдылық іс-шарамен айналысатын және адам құқығы мәселесімен айналысатын өте үлкен халықаралық ұйымның қабылдауында болды. Бұл қабылдауды осы менің екі жанымда тұрған екі нағыз атажұрт еріктілерінің Түркиядағы өкілдері ұйымдастырды. Бұл кісілер өзі онсыз да біздің атажұртпенен бұдан бұрында тығыз қарым-қатынаста болатын. Міне қазір осындай кітапты біз міне өзіміз алдық. Бұл кітапты қазір көрсетеміз. Сіздерге мынау теріс көрініп тұр, бірақ тіке түркшесінен оқып берейік. Доу Түркістанда топлама камплары, адым-адым сойқырым. Шығыс Түркістандағы жазалау лагерлері. Жазалау лагерлері. Адым-адым сойқырым. Бірте-бірте. Бірте-бірте геноцид. Геноцид. Бірте-бірте қырғын. Бұл кітаптың авторымен біз бүгін кездестік. Бұл осы ұйымды құрған адамдардың бірі Мұрат Йылмаз. Бұл кітапта сол негізінен сол нағыз атажұрт еріктілері осы соңғы 3 жылда қамдаған бүкіл адамзатқа ортақ ұсынған Шығыс Түркістандағы фашистік концлагерлердің, жазалау лагерлерінің шындықтары айтылған. Әрбір лагерден шыққан адамдар, әрбір мәжбүрлі құлдық еңбекті сырын ашқандар, әрбір туысқандық сол Қытайдың фашистік лагерінде қамалған қазақтардың өмір баяны бұл жерде сол кітаптың негізгі тұздығы болған. Бұл кітаптың ағылшыншасы менен ағылшыншасы электрондық нұсқада таратылады деді, арабшасы электрондық нұсқада таратылады деді. Сіз енді осы кітапты түркшеден қазақшаға аударуға кәдімгідей былайша айтқанда конкурс жариялаймыз. Қазақшасы жетік әдеби саяси тарихи терминдерді білетін адамдар бұл кітапты қазақшаға аударса, оның ақысын төлеуге біз дайынбыз. Бүгінгі тағы бір жариялайтын өте жағымды жаңалық. Біз Қытайдың фашистік концлагер түрмесінде қамалып, одан түрмеден шыққаннан кейін денсаулығынан айырылған қазақтарға солардың денсаулығын бүкіл әлемдегі ең жоғарғы деңгейдегі докторханаларда, медициналық орталықтарда тексертуге, емдеуге бүгін келіссөз жүргіздік. Бұл өте үлкен келіссөз. Себебі Қытайдың фашистік концлагер түрмелерінен шыққандардың барлығы дерлік денсаулығынан айырылған адамдар. Ал оларды Қазақстан медицинасы бойынша емдеу мүмкін емес. Және Қазақстан медицинасы оларды тым қымбат ақша сұрап отыр. Осы адамдардың денсаулығын оңау үшін біз Америка, Еуропа, Түркиядағы ең жоғарғы орталықтарда емделуге осы жолдама алу, олардың қаржысын шешу мәселесін осы халықаралық қайырымдылық ұйымымен, адам құқығы ұйымымен сөйлестік. Бұлар бұл мәселені жуырда ең тез арада шешеміз деді. Бұл бірінші. Екіншісі, әлі де туыстары қамалған, Қытайда қамалып отырған тірі жетімдер мен тірі жесірлер, немесе Қытайдағы асыраушылар қамалып қалғандықтан Қазақстанда аш жалаңаш отырғандар, үйсіз күйсіз жүргендерге, одан кейін лагерден шыққаннан кейін денсаулығынан айырылып қалғанына байланысты жұмысқа жарамай, еңбек таппай, отбасы қиыншылықта ұшыраған немесе қарызға болғандарға, жалпы беттік қысқасы Қытайдан қорлық көрген барлық адамдарға бұл кісілер қайырымдылық көмек жасайтын болып отыр. Оны да бүгінгі келіссөздің ең басты жетістігі деп айтып отырмыз. Үшіншісі, лагерден шыққан адамдардың ішінде әлі де тығылып құпия отырғандар, қорқып отырғандар бар. Бұл адамдардан жаңағы көрсетілімдер, яғни тестимони, куәгерлік видеоларды түсіру жұмыстары қолға алынады. Себебі Қытайдың құлайтыны 100% бүкіл Еуропа, Америка, бүкіл адамзат Қытайға қарсы тұрып отыр қазір. Енді тек қана уақыт мәселесі, не Қытай ішінен өзі жарылады, не халықаралық қысыммен Қытай компартиясы тақтан тайдырылады, не соғыс болады. Оны бір құдай біледі, бірақ біз осы
әлемдік сот ашылып жатқанда Лондонда Қытайдың Шығыс Түркістандағы Шыңжаңдағы зұлымдығы туралы әлемдік халықаралық сот тәуелсіз сот Лондонда құрылған өткенде жарияладық және Гаага халықаралық соты бар ол мәселені ұсындық енді осыған әлі де арыз бермеген қазақтар бар әлі де туыстары қамалған қазақтар бар осыларға тағы да арыз алу мәселесін ұйымдастырамыз және бұл адамдар ашық десе ашық құпия десе құпия өз талаптары бойынша болады ал тағы бүгінгі бір нәтиже Қытайдан қашып келіп әлі де барар жер басар тауы жоқ болған қалың елім қазағым қар орман елім деп келгенімен әлі де саяси баспана ала алмай не азаматтық ала алмай жүрген бес қазақ қастер мұсаханұлы мұрагер әлімұлы қайша ақанқызы бағашар мәлігұлы тілек тәбәрәкұлы осы азаматтарға халықаралық деңгейде көмек беру олардың жаңағы тұрар үй ішер ас тағы осы қашан саяси босқын мәртебесін немесе азаматтығын алғанға дейін оларға көмек беру мәселесі бүгін осы сөйлесілген келіссөздің басты мазмұндары болды сіздерге бұдан да басқа кейбір мәселелерді қуанышпен алақайлап жеткізгіміз бар еді бірақ арық айтып семіз шыққымыз бар жалпы қаржылық мәселеде басқа саяси мәселелерде құжаттық мәселелерде барлығы шешілетін болып жатыр келіссөз өте сәтті жүріп жатыр сондықтан сіздерге осыны алдымен айтайық деп отырмыз бүгінгі жиынымыз туралы менің қысқаша айтатыным осы енді сөздің кезегін осы Түркияда туып өскеніменен бізбен бірінші рет осы Стамбулда кездескенге дейін әлі жүздеспегеніне қарамастан интернетте танысып осы нағыз атажұрттың жұмысын бір кісідей нар түйедей жүгін көтерген Бәбісәлем Мөктан ағамызға осы сөз кезегін берейік ассалаумағалейкум құрметті ағайын Түркиядан Түркиядан баршаңызға сәлем біріншіден бүгін өте күшті бір кездесу болды мен Серікжан Біләшұлы қазақтың 21-ші ғасырдағы батыры Серікжан Біләшұлын құшақтағаныма өте қуанып жүрмін Түркияда қонақ қылғаныма қуанып жүрмін бұл жақтағы қазақ елі бұл жақтағы қазақ диаспоралары Серікжан Біләшұлын өте қуанышпен қарсы алды бұның жанында Түркиядағы мұсылман түркітілдес ағайындар Серікжан Біләшұлын бар қуанышпен қарсы алды кім Біз айтпай тұрып бұлар ақпаратты естіп алған бар бізге звондап жатыр Серікжанмен бізді кездестір деп енді бұл жақтағы Серікжан Біләшұлының хатшысы бұл жақтағы өкілі ретінде бар түркітілдес мұсылман ағайындарымызға бұл жақта Серікжан Біләшұлын ыстық құшағыменен қарсы алған бар қазақ диаспорасына рахметімді айтамын біріншіден екіншіден сіздерге бұл жақта нағыз атажұрттың лидері Серікжан Біләшұлын біздер түрік үкіметімен кездестіруге дайынбыз бұл жолда түрік үкіметінің қолындағы үлкен ұйымдар арқылы бір бір шығамыз бүгін Түркиядағы ең үлкен адам құқықтары ұйымы адам құқықтары қорғау ұйымы және көмек ұйымы бұл ұйымменен Серікжан Біләшұлын кездестірдік ожақта шығыс Түркістаннан Қазақстанға пана сұрап келген ағайындарымызға құқық жағындан көмек жағындан не керек бұл ұйым барын дайындап бізбенен жұмыс істейтін болды бұл келісімді бірге істедік енді бұдан кейін ары қарай бұны ресми түрде жүргіземіз бұдан кейінгі кездесулеріміз иншалла Түркияның үлкен медияларыменен Серікжан Біләшұлын кездестіру Серікжан Біләшұлының мүддесін қазақтың мүддесін шығыс Түркістандағы қазақтардың мұңын зарын әлемге түрік ақпараты арқылы жеткізу бұның жанында Түркия үкіметіменен Серікжан Біләшұлын кездестіру яғни біздің бұл жердегі бар жұмысымыз программамыз бойынша дұрыс тәртібіменен жүріп жатыр халықаралық ұйымдарменен кездестіріліп жатыр Серікжан Біләшұлы иншалла ожақтағы ағайындарымыздың мұңын зары жеткізіліп жатыр оның жанында құқықи қолдаулар халықаралық соттар бұл жақтарға дайындылықтар бұл жерде Түркияда Түркітілдес мұсылман ағайындардың орталығы Түркияда жүргізіліп жатыр иншалла бұдан кейін күшті жақсы хабарлар беруге тырысамыз әр қашанда біргеміз біз бұл жерде Серікжан Біләшұлын қонақ қылып бұл кісімен бірге жүргенімізге мақтанып жүрміз бар қазақ мақтанып жүр күніне бізге қанша кісі хабарласады түріктер жан жақтан түріктер хабарласады ауропадағы түріктер хабарласады бұл кісімен бізді кездестіріңдер дейді енді біз бұл кісінің программасын жүргізген түркиядағы ауропадағы сырттағы кісілерді танитын біздер
Серикжан Билашевна калып болган кишилер менен кездештирбейбиз арина. Биз сенимдүү, күчтүү, өзүбүздөн бирге жүргөн кишилер менен, яны бул жакта биз менен жумуш иштетүүн, казактын муңун, зарын, казактын укугун колдойтун уюмдар менен, өкмөт менен жумуш иштейбиз, медиа менен жумуш иштейбиз. Иншаллах силерге жакшы кабарлар берүүгө тырышабыз. Баарларыңызга Алла ыраазы болсун. Аманчылыкта кездешейик. Серикжан Билашевна Түркияда биз менен бирге. Бизге бул үлкен мактаныч. Рахмет баарларыңызга. Assalamu alaikum, kurmetli ağayın. Ne biz bugün alemdin astanası, çalpı Türk dünyasının astanası, çalpı İslam dünyasının astanası, bugün Müslümanın gözünün karışığı İstanbul kalasından tıkılı yekirge çıkıp oturumuz. Bugün keşeli, bugün ertiyen öte ülken kezdesiler uyumdastırıp atırmız. Bugün bükün bir uyum ben kezdestik. Keşe şeteli jurnalistlerimin kezdestik. Yani bükün sayasetkerlerimin kezdestik. Zertevşi mamandarımın kezdestik. Bugünkü jinalısımız Sekin Aytkanday öte tabıstı boldu, öte cemisti boldu. İnşallah çalpı Шығыс Түркістанда Қазақстанға келген туыстары Қытайдың коммунистік концлагеріндегі ағайындар, туыстары қамалғандар, шекара бұзып Қазақстанға қашып келген пана іздеп, Қазақстанға қашып келген біздің алты батырымыз және сол лагерлерде отырып келіп, содан денсаулығы ауытқыған, үлкен зиян шеккен бауырларымыз үшін біз бүгін өте үлкен кездесуде болдық. Өте жақсы келісім шарттарды жасадық. Иншалла олардың болашақта қамтамасыз ету тұрмыс жағынан болсын, денсаулық жағынан болсын, саяси құқық жағынан болсын, әр түрлі жақтан біз осындай көмек алуға иншалла бүгін қол жеткіздік. Міне біз қазір Истанбул қаласының Фатих ауданындамыз. Фатих дегеніміз бұл осы Истанбулды 1453 жылы Шығыс Рим империясының астанасы Константинополды алған Султан II Мехмет соның атымен аталатын және сол кісі салған мешіттің ауласындамыз. Міне бұл 1470 жылы салынып біткен Фатих мешіті. Және мына көріп отырған қызыл кішкене ғимараттың артында тағы бір ғимарат бар. Мына шеті көрініп тұр. Ол жақта мына II Мехмет, Фатих Султан Мехмет Истанбулды Шығыс Рим империясынан алған, соғысып алған Фатих Султан Мехмет Султан хандын кесенесі. Фатих Султан Мехмет дегеніміз бұл кісі тарихта II Мехмет деп те аталады. Және Фатих Султан Мехмет деп те аталады Истанбулды алғанына байланысты. Міне сол мешіттің ауласындамыз, мұнарасы, күмбезі. Осы райондың ерекшелігі, осы районда өте көп діндар кісілер осы жақтан үй алып осында тұруға тырысады. Әртүрлі діни жамағаттар, топтар осы жақта тұруға тырысады. Және бүкіл әлемден мұсылмандар осы жаққа көшіп келіп жатыр. Фатих Сұлтан Мехмет 1431 жылы Эдирне қаласында дүниеге келген. 1453 жылы 1432-де туған, 1453 жылы 21 жаста осы Истанбулды алған. 21 жасында біздің 21 жастағы жігіттеріміз немен айналысу керек екен өздеріңіз білесіздер. Ал бұл кісі 1483 жылы 40 неше жаста осы қайтыс болады, 48 жаста қайтыс болады. Бір жағынан ол кісіні улап өлтірді деген қауесет бар. Бұл кісі бір 5-10 жыл тағы тірі болғанда
Италияга согуш ачкай дайындалып аткан Италия сапарында. Сол сапар өкүнүчкө орай болмай калды. Эгер бул киши Италияны жаулап алганда Европанын тарыхы мүлдөм башкача болатын эле. Сол биз Стамбулда алган Фатих Султан Мехмет хан оксинин оксиге энди диян ризамыз осындай бүкүл үлкөн каланы Шыгыс Рим империясынын астанасы болгон бүкүл христиан алеминин көз айымына айналган осы каланы мине мусулмандарга алып сыйлап бергенине биз алгысымызды айтабыз. Иншалла оксинин жаткан жери торка болсун. Иншалла орну жумактан болсун. Мине жеңиси бизге жугусту болсун. Жугусту болсун. Иншалла. Мына ар түрлүү мусулман халыктар осында жүр. Мына арабтар жүр, Африкадан келген мусулмандар жүр. Биз көп Орто Азиялык мусулмандарды кездештирдик осында. Биздин Түркстандан, Орто Азиядан келген бауырлар, мына түрк бауырларыбыз бизге. Мына өзбек бауырларыбыз, машалла. Машалла. Казакстан. Мына өзбек бауырларыбыз мында жүр. Мына иншалла. Кыргызстандык өзбек. Кыргызстандык өзбек бауырларыбыз экен. Машалла. Колдойбуз дейди иншалла. Мына бизди таанып силер колдоо билип атыр. Серикжан билесиң э? Танисың ба не? Оо, интернетте көрүп жүргөнбүз. Оо, мына көрдүңүз э? Мында таанысып атырбыз. Мына кыргызстандык өзбек бауырларыбыз секенди таанып, мына колдоон билдирип атып. Мына казакча көрөсүңөр. Мына араб бауырларыбыз, мына Алла разы болсун. Ар түрлүү колдойм силерди. Осындай сол биз энди Истанбулду алемдин астанасы деп тааныйбыз. Әлемнің астанасы, бүкіл мұсылман әлемнің астанасы, бүкіл түрк дүниесінің астанасы. Мына қалада қазір 20 миллион адам тұрады. Бүкіл Қазақстан осы қалаға сыйып кетті. Бүкіл Қазақстан. Сондай керемет қалада тұрмыз, сондай бір рухани және тарихи орындамыз. Иншалла осы Фатих Султан Мехметтің жеңісі, оксинің өмірі бізге үлгі болсын, жұғысты болсын. Біз мақтанбайық, мынандай жерді сақтап қалдық деп. Біздің бір Қазақстандай жеріміз әлі шетте жатыр. Біз мақтанбайық. Басқасының жерінде көзіміз жоқ деп. Біз мақтанбайық осы шегара, Қазақстанның қазіргі шегарасының сыртында бір Қазақстандай территория тағы қазақтың жері жатыр. Соны ұмытпайық ағайын. Шынында Калман кош жигит баурубуз айткан сыякты, бул Стамбул кеше экебиз шетелдиктер менен, Европалыктар менен, Америкалыктар менен кездешкенде айттык. Стамбул кезинде анау бир казакта бир жагагы керемет бир жыр бар эди гой. Аз аулунун Стамбулдан неси кем деген бир эски тарыхый жыр бар эди гой. Сол кайсы жыр ауды кеген эсимде жок. Аз аулунун Стамбулдан неси кем. Ал энди казак жериндеги Азаулы деген ескі шахар туралы айтылады. Қазір мен айтып отырмын, жаңағы Нью-Йорктың Стамбулдан несі кем деймін. Егер бір шамалы қара нәсілді зенгілерді осында қаптатып жібергенде Нью-Йорктан айырмасы жоқ. Нью-Йорк енді бүкіл адамзаттың, бүкіл үш түрлі, төрт түрлі нәсілдің қосылған, бүкіл мәдениеттің тоғысқан жері болса, Стамбул бүкіл ислам өркениетінің ордасы болып отыр. Енді ислам дегенде арабтарды еске аласың, бірақ арабтарда дәл мұндай тарих, мұндай қала, мұндай соғыс, мұндай шұғылалы тарих, өркениет ол енді сиректеу. Бүкіл исламның тірегі болып тұрған Түркияға қызығып та, қызғанып та қараймыз. Қазір міне шамның азаны шақырылды. Сау болыңыздар, бізде осы әңгімемізді осы арада тәмамдайық. Сау болыңыздар. Бір көрсетейік көзімізді.